Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Сіздермен мен, Гиза Локбек арнасы. Бүгін мен Free Fire'дан мына видеоның атында жазылып тұрғандай лутбокстар ашатын боламын. Қанша лутбокстар десеңіздер, 11, 20-сы кәдімгі оружейный лутбокс, қалғандары былай жай лутбокстар. Ал, достар, біз лутбокс ашуды бастаймыз. Ал, достар, біздің, мінекей, лутбокстар мынандай. Лутбокс ФАМС лучшая походка, ішінде мынандай екі оружие бар, мінекей, мынандай. Екіншісі Скар топ игрок, мынандай топ игрок бар. Үшіншісі Огненный дракон, төртіншісі Акка дракон деген осындай мықты, керемет. Мінекей, түрін қарасаңыздаршы өзі, керемет автомат. Мына ФАМС та маған қатты ұнады, өте керемет. Мінекей, мына дробаш вообще өте қатып тұр ғой. Осы мәңгілікке түсіріп жатырмын, қазір шыңғырайын деп отырмын ғой. Жай айтсам, мынау қалғандай мынандай простой. Сосын мынандай бір немене бар. Бұны, мынау мәңгілікке түссе, қуанушы едім. Бұның бас киімі әдемі, мінекей, бас киім, бұның денесі әдемі, скелеттік сияқты боты, аяқ киімі бар. Қалғанда айдроп 300 теңгелер бар, мынада ондайлар жоқ, сонысы жақсы. Мынандайларды ашатын боламын. Ең бірінші ашамын, мынаны ашайық, мынаны ашайық. Открыть. Не түседі? Сол баяғы 5 теңге, 10 теңге, ема, 50 теңге де береді екен. Ойбай, мынау бүйтіп қалай жазады? Қазір мынаны тағы да онын ашайық. Аирдроп нормально, нормально. Мынаны біреу ашайық. Ал, давай. Ойбай, жарайды, жарайды, жарайды. Мынаны тағы біреу ашайық та. Давай, ашыл. Ой, свет салмай қалды, достар. Жарайды, 5 теңге. Открыть. Біреу, давай, мәңгілікке түс. Давай, давай. Свет қатты тұр. Ой, а, немене, 3 күнге, жарайды, нормально. Ал енді мынаны бүйтеміз да, открыть басамыз. Жарайды, фрагмент. Давай, лучше үшеуін бір ақ ашсақ, иә. Открыть. Давай, давай, давай. Ойбай, дым түскен жоқ қой, достар. Немене бұл сонда? Неме, соншама қымбат па? Бір нәрсе түскенде ғой, шіркін ай, қуанып қалушы едім бір ғой. Бұл емес, мынау, мінекей, ручной поворот, перезарядкасы келген, магазин төмен. Міне, менің ФАМС-ім. Осы ФАМС-ті мәңгілікке түсіріп алғым келеді. Мінекей, показывать в лобби. Осымен ойнайтын болайын енді. Ал қалған лутбокстарды ашамыз енді, достар. Келесі мынадан открыть, бесеуін бір ақ ашсайық, оны созып тұрмайық. Сосын Скар, давай, давай, кетті, давай. Опа, 7 күн, 7 күн, 7 күн, нормально, нормально. Енді мынаны ашсайық. Ой, мынау розовый керек жоқ. Давай, тағы біреуін ашайық енді. О, топ игрок, топ игрок, 7 күн. Давай, тұра тұрайық, мына біреуін ашайық, не түседі екен? Окей, нормально, нормально, нормально. Ал енді біреуін ашайық та, сосын қалған екеуін сразу ашамыз. О, Скар, Скар, нормально, нормально. Тұратында мынаны оны сразу ашсайық. Нормально, 400 апс. Ема, 400 берді, нормально, нормально. Ал енді екеуін бірдей ашамыз, көзін жұмып тұрмын. Давай. Ой, бә, неге менің жолым болмайды өзі? Жолым болмайды екен. Қазір көрейік қанша күнге түскенін енді бізге. Оружие. Топ игрок, осы топ игрокты мәңгілікке түсірсем, шіркін ай, бір қатып кетер еді, иә. Ал енді бізге мынаны көрейік та, бізге топ Скар. Мынау күшті екен, осында қылайық, мінекей. Базар жоқ, Скар топ игрок. Показывать в лобби. Керек жоқ, жарайды. Ол керек жоқ. Қазір лутбокстар ашамыз тағы да. Бүйтейік, мынаны онын сразу ашайық. Не береді екен? Аха, мынандай, мынандай, 7 күн береді бүкіл, жарайды, мыналар керек жоқ. Ал енді осы дробаш маған түссе екен деп тілеп жатырмыздар. Ой, ай, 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 открыть, давай. Ай, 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 давай. Ой, давай. Соңғы попытка, давай. Ойбай. Менің жолым болмайды екен ғой таза. Жарайды, мынаны сегізін бір ақ ашсайық. Осы Акка дракон түспесе, енді менің жүрегім қатты ауырады, достар. Қазір аны көрейікші, дробаш қанша күнге түскен екен? Нормальный күнге түсті. Оружие, дробаш, ема, мына дробаш керемет дробаш қой, маған қатты ұнайды. Огненный, подземный бой дей ма? Надеть сразу. Складқа кіреміз. Набор керек жоқ, лутбокс давай. Открыть сразу түсеші. Ойбей, сендей. Давай сразу түсеші. Давай сразу түсеші. Давай түсе енді. Неге? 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 Карина, неге? Неге мына акка дракон маған түспейді, ә? Неге мына дракон түспейді? А? Мынау неге, неге, неге түспейді маған, ә? Достар, соны айтыңдаршы. Неге маған мынау түспей қойды, акка дракон? Ай, жылағым келіп тұр, қарашы. Ай, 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 ай. Менде бірақ киімдер толып қалды енді бар ғой. Ойбай, іздей берсең кете береді, кете береді, кете береді. Аяқ киімнің көп жоқ менде. Мына киім маған не керек? Ой, бәләй. Осы киіммен жүрейік, жарайды. Ал қазір мы открываем бір джекпот айналдырайықшы енді. Тым болмаса М4 А1 түсші бізге, қалай ау? Ей, немесе инкубатор айналдырайық. Давай инкубатор алайық. Мына мүмкін оружие лутбокс түсетін шығар. Давай, бір попытка кетті. Давай. Давай, оружие лутбокс. Оружие. Ай, ештеңе түспейді. Открыть. Опа. Ой, женский ма, керек жоқ маған. Давай, оружиеден біреу ашайық. Давай, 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 давай. Бә, мына магнитке түсе шіркін ай. Қуанып кетіп жүрмін ғой. Ой, бә. Давай, айналдырғанымыз басқамыз. Давай, 1, 2, 3. Карта схрона, карта схрона, карта схрона. Ал достар, бүгінге осы. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар. Бүгін менің жолым болмайтын екен, негізі ашпай тұра тұру керек. Жарайды, барлығы да сіздер үшін. Ал достар, келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.